Жамбыл облысында жасөспірімдердің арасында жан түршігерлік жағдай орын алды. Тараз қаласына жақын орналасқан Шөлдала ауылында 8-ші сынып оқушысы 8 жерден пышақталып қаза тапты. Ауыл арасындағы топтық төбелес осылайша 15 жасар жеткіншектің өмірін қиды. Оқиға қалай болған, кінәлілер кім? Әріптесі Мерей Байет қазалы үйге барып жағдайды білген еді. Жамбыл облысында жасөспірімдердің арасында жан түршігерлік жағдай орын алды. Тараз қаласына жақын орналасқан Шөлдала ауылында 8-ші сынып оқушысы 8 жерден пышақталып қаза тапты. Оралбек енді үйге оралмайды. Буыны қатаймаған баланы туыстары бақилық сапарға аттандырып, жер қойнауына тапстады. Қайғылы жағдай маусымның 12-сінен 13-іне қараған түні сағат 23:40 шамасында орын алған. 5 балаға 16 жеткіншектің жабылуы салдарынан 15 жастағы Оралбек Кетебаев 8 жерден пышақ жарақатын алады. 00:40 ауруханаға жеткізіледі, дегенмен аурухана төсегінде жан тапсырады. Ал туыстары медициналық көмек уақытылы көрсетілгенде бала жанын сақтауға болар еді дейді. Мен айттым, әй, жанын сақтап қала алмасаңыздар, я қан керек, қан жоқ, қанға баратын адам жоқ деп жүре бергенше бір әрекет жасамадыңыздар ма? Менің қолымның не керегі болды адам жанын сақтау үшін? Біреудің бір шыжбайлап тастаған сиясы құнды болып тұр ма адамның өмірінен? Шөлдала шағын ауданындағы жасөспірімдердің жаппай төбелесі міне мына каналдың бойынан бастау алған. Арғы беттегі береке деп аталатын жаңа тұрғын үйлер кешені мен бұрынғы химик және казарма деп аталатын шағын аудандардың балалары жасөспірімдері төбелесті бастаған, аяғы міне мына жердегі адам өлімімен аяқталып отыр. Осы төбелес кезінде Оралбектің жанында болған ауыл балалары. Айтуларынша қақтығыс мектептегі футбол алаңынан басталған. Күндіз ойын кезінде қызға тисіп, ерегесіп, кейін жолығып, мәселені жұдырықпен шешпек болған. Салдарынан бірі өліп, бірінің мұрын сүйегі сынып ауруханаға жеткізілген. Тағы үшеуі жеңіл жарақат алған. Жүріп келатқан етін, жағдай жақсы етін, қанын, бе осы джемпірінің бәрі қан етін. Осы ақ келдік, үсті бәрі қан талып қалды. Бетін су шашып, қанаққан жерін бұлай басып тұрдық. Ал ақхалаттылар Оралбек көп қан жоғалтып, кеуде тұсынан алған жарақаты жүрек пен өкпені зақымдағандықтан жан тапсырды дейді. Ота үстеріне апарғанда жеткіншектің жүрегі тоқтапты. Қазір бұл іспен полиция айналысып жатыр. Төбелеске қатысқандардың барлығы ұсталып, жауап алынған. Қазіргі уақытта төбелеске қатысушылардың барлығы анықталып, жауап алынды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-ші бабы 2-ші бөлімімен сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Күдікті ұсталып, Тараз қаласының уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Бірқатар сараптамалар тағайындалды. Жақындарының айтуынша Оралбек Кетебаевтың мектепте үлгерімі жақсы болған, әрі 5-6 жыл көлемінде спортпен айналысып, түрлі жарыстардан жүлделі оралған екен. Үйде 6 баланың 4-шісі. Бауыр еті баласынан айырылған отбасы енді тергеудің адал өтіп, кінәлілердің лайықты жазалануын талап етуде. Мерей Байет, Мержан Ерболатов, Алматы телеарнасы, Тараздан.